Халықбанк қаржылық және мемлекеттік қызмет алу үшін жеңілдетті. Ол үшін кеңсеге барып, құжат жинаудың қажеті жоқ. Барлығы онлайн әзірленеді. Банк қосымшасы арқылы 15 минут сайын орташа есеппен 800-дей қызмет көрсетіледі. Бұл жайында Ташкентте өткен қаржылық технологияны дамыту жөніндегі халықаралық форумда айтылды. Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Халықбанк елдегі еңірі қаржылық құрылым ретінде заманауи финтех жобаларын қарқынды жүзеге асырып келеді. Нәтижесінде нарықтағы онлайн несиенің 85%-ы халық мобильді қосымшасы арқылы беріліп жүр. Тауар құнын бөліп төлеу шарты ұсынылатын маркетплейсте іске қосылған. Говоря о развитии цифровой экосистемы, в первую очередь, цифрлық экосистеманы дамыту кезінде үш маңызды бағытты айқындап алдық. Әуелі біз ұсынатын өнім, одан кейін қауіпсіздік және барлық ойға алған істі жүзеге асыратын команданың болуы. Осының арқасында қаржылық және қаржылық емес қызмет көрсетілетін бірегей мобильді қосымша жасалды. Оны ай сайын 6,3 миллион адам пайдаланады. Мемлекет пен қаржылық сектор арасында өзіндік синергия қалыптасып отыр. Мобильді қосымшада EGOV жүйесіндегі 45 түрлі қызмет қолжетімді. Первое это когда онлайн қызметтерді біз банктік сервисті жақсарту үшін қолданамыз. Мәселен, ипотека немесе автокөлік несиесін рәсімдеу кезінде кепіл және келісім шартты тіркеу шаруаларын цифрлық жүйеде орындалады. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Бұдан бөлек, біз тұтынушыға керекті қарапайым GovTech қызметтерін мобильді қосымша арқылы ұсынамыз. Ал Өзбекстанда ашылған Теңге банк активтері 4 жылда 500 миллион доллардан асты. Бір ғана автонесиелеу бойынша үздік үштікке енген. Автоматизация внутренних процестерді автоматтандыру операциялық тәуекелдерді азайтатын қозғаушы күш болып отыр. Оның барысында қателіктер азайып, алаяқтыққа жол берілді. Басызы банктің де тұтынушының да уақыты операциялық шығындары үнемделеді. Халық Груп көрші ел нарығында қаржылық қызметтерін дамыта бермек, мемлекеттік органдармен синергия бағдарламасында жүзеге асыру жоспарда бар. Рауан Мыңбаев, Хабар 24, Ташкенттен.